әке. Ау? Мен кішкене қобалжып тұрмын. Неге қобалжыңыз, қызым? Сен өте дарындысың. Сен тұла бойында бір талай қасиетің бар. Сен сериалға түстің. Сен қазақ аруын гран-приін алдың. Сен қолыңның бәрін келеді. Неге екен білесің? Неге? Өйткені біз дәл қазір Хабар арнасының оян бағдарламасындамыз. Ірі мөлшерде есірткі сақтады деп айыпталасыз. Сенің бостандығың үшін әкем есірткі өндіретін зертханаларды тауып беру керек. Қазір сенің балаларың осы жерде өледі. Менің бұйрығымды сақтандыр. Бұрында көп адам Сакураны өлтіргісі келген, бірақ әлі күнге дейін тірі. Жеттік-ау, жеттік-ау осы күнге 9 қазаннан бастап 21:45-те Хабар телеарнасында Раузаның 3-ші маусымы. Мәссаған, басталды. Аружан, жұлдыз болуыңызбен дебюттік рөліңіз құтты болсын. Ортамызда осылай гүлдей жайнап жүре беріңіз дейміз. Сонымен Раузаның 3-ші маусымы құрметті көрермен, Сәкеннің тағдыры қалай өзгереді? Маңқа тірі қалды ма? Соня түрмеден шықты ма? Оның барлығын Хабар арнасынан білесіздер. Дүйсенбі күні басталады. Енді дәл қазір ортамызға осы Рауза жас өркен телехикаясының басты кейіпкерлерін шақырдық. Айдар Асқар және Аружан Бекболат, қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер студиямызға. Қалайсыздар, амансыздар ма? Керемет, керемет, шүкір, жақсы. Осы үшінші маусымда неше адамды өлтіресіз, Айдар мырза? Сакура рөлінде. Өте қызық сұрақ, бірақ оған жауап бере алмаймын. Жалпы көрермен өзі көрсін, қызық болады деп ойлаймын. Әрине, әрине. Аружанмен таныстыру өтейікші, Аружан Бекболат. Қызы рөлінде, иә? Сәкеннің, Сакураның қызы рөлінде ойнайды. Сәкен Ажиевтің қызы Сакура есімінде. Сіздің сонда, мәссаған, екінші маусымның соңындағы әкемен бандит болам деген қыз осы қыз ғой. Дәл өзі. Айдар, біраз жасқа кеп қапсыз негізі. Шал болық негізі ол жақта сценарий бойынша мені жаңағы жастау жігіттер енді сценарий бойынша. Әдетте шал деп айтады кәдімгі дейін, жауым деген сияқты жігіттер кәдімге шал сен үндемей отыр деген сияқты бір түрлі оқала деген сен. Жүрәйт, негізі біздің көрермендерге құлақ қағыс болсын. Аружанның бүгін біздің студияда беретін сұхбаты, негізі дебют, алғашқы сұхбаты. Және бұл сериал, телесериал, Рауза телесериалы Аружанның бірінші ойнап жатқан киносы екен. Сондықтан сізді дебютіңізбен құттықтаймыз. Алдағы уақытта тек қана шығармашылық табыс тілейміз сізге. Одан бөлек... Аружан, бізде қазақ аруы конкурсының іріктеусінен өткен жеңімпазы. Сондықтан мінекі 8 қырлы, 1 сырлы өнерпаз біздің студиямызда. Аружан, өзіңмен енді толығырақ танысатын уақыт келді. Сакураның қызы кім? Есімі кім болмақшы? Алғашқы дебютіңіз қалай болды? Айтып беріңізші бәрін. Осы бағдарламаға келіп отқаныма қуаныштымын, танысқаныма қуаныштымын сізбен. Өзім жайлы айтатын болсам, мен Қазақ аруы 2022 Бекболат Аружанмын. Орал өңірінің туысы боламын. Ал Рауза сериалы шынымен де менің осы кино әлеміне алғашқы саяхатым деп айтсақты болады. Себебі ол менің дебютім. Саяхат қалай болды? Керемет бұл. Билетті кім ұсынды? Билетті Баян Мақсат қыз ұсынды. Мен жолдас балам жазып отыр қазір, тікелей эфирде көріп отыр екен. Жеке өмірі қалай дейді? Мен? Иә. Так, деп қойсаң. Рөлден шықпай, так, деп қойсаң. Соншыма ұялтып. Көрермен, мына сұрақтан бастайықшы. Инстаграм желісіне салып жатырмыз, иә? Рауза телехикаясының анонсын, трейлерін. Көбін бір сұрақ мазалайды. Телехикаяның аты Рауза. Рауза бола ма? Болмаса, олсыз сериал қалай жалғасады? Деген ең басты сұраққа жауап берейікші. Ол бар.
А, бар ма? Бар десе, болады. Ага. Ол өте қызық болады. Енді айта алмаймын, өйткені ол қызықсы болып кетеді, ол спойлер болып кетеді. Сондықтан, бірақ бар десе, болады оны. Ол кейіпкерді, бал десе. Бүткіл серия бой болады. Ага. Одан бөлек, тағы да трейлерден, анонстан көріп қалдық. Маңқа қалай тірі қалды? Бұл түс емес па, кәдімгі? Шынай өмір ғой бұл, емес. Расымен де бұл біздің замандағы өмірді көрсетеді. Бүгін көрсетеді, 3-ші маусым. Тірі қалады, расымен де ол сюжет бойынша. Бірақ қалай екенін айта алмаймын. Енді өздеріңіз түсінесіздер, көрерменге қызық болу үшін, көру үшін соны құпия қылып қалдырамыз. Күтеміз, көреміз. Жаңа кейіпкерлер жайында. Антигерой дейді ғой, була жоқ, түсінгенше, кеші жоқ. Иә. Мылтықты қолға ұстап, кімге барасыз, кімге қарсы шығасыз? Сәкен, тағдырын айтып беріңізші осы 3-ші маусымдағы. Жалпы, кішкене шет жағасын айтып өтейін. Тыңда отырмыз, аха. Бұл маусымның қызығы, Сәкен Әжиевтің жеке өмірмен байланысты антагонист бар. Оны сіздерге айтсам қазір қалай қызық болмай кетеді, айтып тұрмын ғой. Жеке өмірмен байланысты, тағы да қызықтырып өтейін. Антагонист, бірақ Сәкеннің жеке өміріне байланысты. Жеке өміріне байланысты Сәкеннің тағы да бір қызық мағлұматты көріп қалдық. Фариза Ескерместі қасыңыздан көрдік. Кімнің рөлінде Фариза Ескермес? Есімде қалғаны Фариза Ескерместің орындаған кейіпкерінің аты Мадлен. Өте ерекше бір кейіпкер. Осы маусымның бір изюминкасы десе болады. Өте қызық кейіпте, ерекше. Антагонист және Фариза Ескермес байланысты ма? Мүмкін, бәрі болу мүмкін. Бұл Рауза телехикаясы ғой. Сол ғой сол, мәссан, Рауза телехикаясында қаншама адам өмірден өтті, қаншама адам қайтадан, мәссаған қалай бұл тірі қалды деп таңғал жатқан кездері олып, болатын шарсың дей сәттер қайттан? Болады, әбден болады. Мәссаған. Яғни демек, мысалға түрк сериалдарын көреміз ғой, Дениз деп басында бір-екі сериясында шығады да басты кейіпкер, одан кейін ол өліп қалады. Сөйтеді де 400 серия сол Дениздің айналасында болып жатады. Біз Қазақстанның версиясы осындай, Рауза телехикаясы сонымен қызық. Мына жаңағы жалпы кино бүткіл әлемде жаңағы мынандай бір қызық бұрмалау тенденция десе болады. Жалпы бір қызық міне енді көрерменге қызық болып келе жатқан кейіпкерді өсіре-өсіре келе өлтіре салады. Тағы да өсіріп-өсіріп келеді, өлтіре салады. Ода ең қайтып келеді. Осында жаңағы бұрмалауларды Рауза телехикаясында әбден қолданады. Сонда сонысымен де қызық шығар деп ойлайды. Тақтар таласының қазақстандық нұсқасы сияқты, мен ойымша. Әр тақтар таласы, Игра престолов бар ғой. Дәл айттың. Әр серияда бір адам өле отырады ғой. Таңдалып отырасың. Инстаграмда қойылған сұрақтарға жауап беріңіздерші. Бірақ әрине біз нақты сценарийдің барлығын айта алмаймыз. Енді актер, актриса болғаннан кейін амдап келтіріңіздерші. Мүмкін. Жоқ, немесе, иә, әрине. Керемет, керемет, көрек, көрек. Инстаграмда қойылған танымал сұрақтар. Рауза тіріліп келу мүмкін бе? Әбден мүмкін. Мүмкін? Так, өздеріңіз түсінгенде, енді Раузаның жалғасы басталып біткенше қаншама команда ауысты, басқасы бар. Маңқа тірі қалады, және ол Сәкенге қарсы шығады. Өте қызық басқа бұрылыс болады бұл сюжетте. Қайтадан дос болып кетуі де мүмкін ғой сонда, иә? Оны айта алмаймын енді. Так, Аружанның кейіпкері Сакура ғой есімі, иә? Қызы Сакура. Сакура расымен бандитке айналып кетеді. Мүмкін? Әбден болуы мүмкін. Бәрекел, бәрекел. Енді бұл Инстаграмда қойылып жатқан сұрақтар ғой. Керемет. Оның барлығын, жауабын көру үшін, айқындап білу үшін хабар телеарнасын қосыңыздар. Осы дүйсенбіден бастап, алдағы дүйсенбіден бастап 21:45-те. Енді маңқа жайында айтып жатырмыз ғой. Қазір біз Шерхан Пірназармен байланысқа шықтық. Сериал жайында пікірін білген едік. Тыңдап алайықшы. Керемет.
Ассалаумағалейкум, құрметті Хабар арнасы, Оян бағдарламасының тұрақты көрермендері, баршаңызға қайырлы таң болсын, күндеріңіз жақсылыққа толы болсын. Жақын күндері Хабар арнасынан көпшіліктің жүрегінен орын алған Рауза Тілек хикаясының 3-ші маусымы қалың көрерменге жол тартады. 3-ші маусымның 1-ші, 2-ші маусымға қарағанда бағыты өзгеше, жаңа актерлік құраммен толықты. Оны өздеріңіз біліп жүрсіздер, көріп жүрсіздер. Енді осы жобаны алдағы уақытта Хабар арнасынан көретін боласыздар. Енді менің ойнаған кейіпкерімнің есімі Маңқа болды. Ал енді сол Маңқаның өмірі 3-ші маусымда мүлдем басқаша. Азан қойып шақырылған есімі бар. Оның есімі Аман. Енді Аманның қызыққа, шытырманға толы оқиғасын 3-ші маусымда міндетті түрде көріңіздер. Енді сіздерге ұнайды деген сенімдемін. Мәссаған. Бір ауыздан шығып тұр барлығы. Маңқаның жалпы Сәкеннің тағдыры қалай болады, қызық болып жатыр. Және Аружан, Сакура рөлі. Фильмдегі анаңыз Рауза, иә? Иә. Раузаның осы бірінші, екінші маусымдағы рөлдерін зерттедіңіз бе? Сіздің кейіпкеріңіз ана сериалдағы анаңызға ұқсай ма? Ұқсайтын тұстар болатын шығар енді. Меніңше Сакура ол әкесінің батылдығы мен анасының нәзіктігін қоса алып жүреді. Анасына әрине ұқсайды, бір кейбір жерлері болады, бірақ көбінесе әкесіне тартқан өте батыл, қайсар мінезді қыз. Әдемі, әдемі. Бірақ Ашу жаңдығы анасына ұқсаған. Қай анасына дейсіз ғой. Аружан, Аружан, Сакураның рөлін ойнадың, бір ұқсастығын мен байқағам, иә? Саундтректі өзің орындадың, демек, сенде Рауза сияқты ән айта алатын болып тұрсың ғой. Сол қасиеті дарыған сияқты менің ойымша, иә? Иә, мүмкін. Аха. Тыңдайықшы сені саундтрегін. Бір шумақ бір өлеңіңізді әу деп жіберсеңіз. Жақсы, онда Рауза серенадасы деп аталатын Эдуард Беркалиевтің Эдуард Бергалиевтің, Эдуард Бергалиев деген керемет композитор жазған әнін. Жақсы. Соның бір өзінісін орындап берейін. Ал, құлағыңыз сізде. Ал, тыңдап тұрмыз. Сағындым бір өзіңсің, жүректің бар арманы, бұл әнім өзгеге емес. Тек саған арналады, серен адама елі бектіпе. Серен адалу бектіпе мәй. Деген өте нәзік әнді дауыз. Әдемі, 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 бәрекелді. Тамаша рахмет. Махаббат хикаясы болатын сияқты сөздеріне қарасаң, иә? Рауза, үшінші маусымы. Түсірілімі алаңында қандай қызықтар болды, есіңізде қалған бір мінекей, өмір бойы бір есімде қалатын осындай бір жағдай болған еді деп, бөлісетінде бір қызықты жағдайлар болды ма, болса қандай? Иә, түсірілім тобын хикаялардан көріп отырмыз, мәссаған түнге дейін жалғасқан ғой. Иә. Таңғы уақыттарда да салып атасыздар, әлі түсірілім болады. Жалпы сюжеті оңай емес, иә, үлкен бір терең әлеуметтік мәселелерді сонау 90-шы жылдардағы иә, мәселелерді басынан бастап қозғап келе жатыр, иә? Қозғап келе жатыр, иә. Жалпы бұл жоба көрерменнің көзайымынан шыққан себебі бір жағынан шындық деп ойлаймын. Бұл өмірде болған шындықтың бәрі 90 жылдардан келе жатқан, 2000 жылдар біздің уақытты енді әрі көретін болады. Сол себепті ойлаймын, өйткені шынайылықты көрсетуге тырыстық жалпы. Иә. Түсірілім өте қиын. Кешірім сұрайын. Әрине, әрине. Мен сұрағым келгені, жан жағымдағы кісілерден сұраймын ғой, жігіттерден, жолдастарымнан, иә. Рауза телехикаясын көрдім бе десем, тек жігіттер көрген сияқты менің ортамда. Неге десем, өткені сериалдың тілімен айтқанда менттер, рекеттер, көк базардағы әңгімелер, жігіттердің арасындағы сөздер деген секілді ше. Әрине, әрине, біздің қазақ жігіттері. Сізді жігіттер көп танитын сияқты көшеде. Расымен, расымен, ол солай, иә. Үлкен ер адамдар, жігіттер тұрмақ, кәдімгі үлкен ағаларымыз, бір 50-ден асқан, кейде 60-тан асқан ағаларымыз, өй балам, ассаламу алейкум, керемет ойнадың біздің кездерде, қоятын кездер болған, жиі болып тұрады. Өзім таңғалғам.
Сакура деп тұр, амандасады ғой. Я, Сакура, ой, балам, мұқты-мұқты. Біздің кездер ғой деп қойып тұр. Жиіп ап тұрадың ғой, расымен де, кәдір. Әрине. Негізі, сұрап жатырмыз ғой, қызыққа толы өткен. Осы тамыз айында өтті ғой. 42-ке дейін жалғасты түсірілім барысында қаншама қызықтар болған. Шерханмен тағы да сөйлескен едік. Маңқа рөлінде не істеді, қандай қызықтар болды, айтып берді. Тыңдайықшы. Түсірілімге келетін болсақ, түсірілім барысында не бір қызықты сәттер болды, естен кетпейтін күндер болды дегенмен де менің мәңгі есімде қалған осы 3-ші маусымда түсірілім кезінде өзімнің ойнап жатқан әріптесім сахнаның кезінде мына жерімді пистолетпен кәдімгідей шын ұрып жіберді. Енді білмеймін, шын ұрды ма, өтірік ұрды ма, әйтеуір енді түсірілім барысында мына жердің барлығы қан болды, бәрі шошып скорый шақырып бытшып болып кетті ғой ақыр соңғы. Бірақ дегенмен де енді оның барлығы әдейі ойластырылған дүние болған жоқ, енді аяқ астында болған жағдай деп есептеймін. Сондықтан ничего страшного деп зато менің есімде қалды. Міндетті түрде 3-ші маусымын құрметті хабар арнасын көрермендер көріңіздер. 3-ші маусым өте керемет. Өзім қатты аса күтіп жүрген жобаларының бірі бұл 3-ші маусым Рауза тілегі. Так, кімнің не ақысы бар? Жалпы менде де қазір Шерхан айтып отыр маған дей, мен де есіме түсті. Менде де бір төбелес сахнасы болатын. Намат қауымының жігіттері. Каскадерлер. Каскадерлер. Бізде де бір төбелес, сонда жаңағы мен қорқын қырайымда, көбінесе мен ұратын сахна, қолымда пышақ болғанда, енді шын пышақ емес, ойыншық, бірақ дегенмен де оңай емес тиседі. Соны ұрып, сахна түсіріп отсақ, мен енді барынша тигізбеуге тырысамын да жаңағы бетіне. А жаңа наматтың жігіттері маған айтады, сен кәдімгі бетіне соқ дейді, үлгереді ол, жұмысы, маманы ол, сен қорқпа дейді. Көріңдер енді өздерінің жігіттері деймін да. Тек кепті ма? Иә, жаңа спортқа қатысқаннан кейін менде действительно реакция жақсы. Рефлекторына кетіп қалады да менде. Жаңағы ал жарайды, дұрыстап тұр, түсірейік жігіттер дейді. Мен түсінбей тұр, жарайды ал, келіңдер деген. Соғып қаламын да действительно мұрны дам етеді, мұрны бұрш етіп қалады. Йо, мен ыңғайсыз сезінгенім ай сол жерде. Расымен де сондай бір момент болды, бірақ намысына тырысып ештеңе етпейді, кетті де қоядан ағыды, ауырты ақи көрттім ғой. Оның барлығы қадірге түсті, кәдімгі шынайы. Шынайы көрінді. Қан шынайы ғой сонда мен. Қан шынайы. Яғни Рауза телесериалының 3-ші маусымында бәрі шынайы. Бәрі шынайы. Эмоция барлығы да шынайы дейді. Эмоция расымен де шынайы. Иә, жаңа 90-шы жылдар деп жатырмыз ғой. Енді біз 90-шы жылдардағы өмірді басынан кешкен адамдармыз, иә. Көріп отырып. Мен деп айтасың сол. Қойшы сен көріп отырасың. Сіздер ойлағандай, ондай. Иә, 90-шы жылдардағы өмірді біз көрдік, білеміз, иә, көріп отырып, кәдімгідей сол кездегі эмоцияларды, сол кездегі өмірді сезіне аламыз, иә. Ал Аружан, қиын болды ма? 90-шы жылдарды енді сіз кейінгі болыңыз ғой бәрібір де. Енді біздің сериал 90-шы жылдарымыз қазіргі заман болды ғой. Иә. Бүгінгі күнді суреттейді. Бүгінгі күнді суреттейді, бәрібір де бастауы сол жақтан алады дегенім ғой. Жалпы бір оттенок бар деп тұрғандар ғой. Иә. Қиын болғанда мен үшін енді менің дебютім болған соң бәрі қызық болды. Қиын, енді шыны керек қиын болды негізінде. Енді таңға дейін түсірілім болады. Оны күтесің, енді ойнау қиын емес, күту қиын. Себебі бәрін күтіп болғанша отырасың. Экраннан қарағанда бәрі әп әдемі, бәрі күшті. Бірақ экранның артында қаншама адам жүр, оның барлығын істеп. Сериалдағы Сакураның образы да, жалпы Айдар өзіңде қазіргі образыңа қарасам, сүйікті түсіңді білетін сияқтың. Дәл солай. Қара түс, иә. Стилді өзің таңдайсың ба осы сериалдағы Сакураның образын, Сәкеннің образын, әлде қалай? Бірінші маусымда таңдаған жоқым. Ол кезде енді өзім дебютант, ол жерде сөзімде жүрмейді, айтсам да, бірінен ұсынсам да. Маған берді осыны киесің деді ана жерде. Дәу костюмдер, ыңғайсыз болса да киесің ол жерде. Ал енді екінші маусымда маған енді сұхбаттасуға, сөйлесуге, ақылдасуға мүмкіндік берді расымен де художниктер костюм бойынша. Сондықтан ақылдасып бәрін, иә, бірігіп істедік.
осы маған ұнайды, осы жарасады деген сияқты. Аружан стилін көрді, ерекше мәссаған. Бір хип-хоп әртісі. Бір қызықты айтайын, кешірім сұрақ қадай берген. Бұл кісінің стилі нақты болмағаннан кейін, алғаш персонаж өзі өскен қыз деген сияқты. Художниктер шын айтса, өздері де дұрыс түсінбеді, қалай бір таппады да, кейіпкерді. Сондықтан Аружан өз ұсынды. Осында өсінде киімдерім бар. Барлық киімдер өзінікі, өз өмірінде киім. Өзінің киімдерімді алып келдім. Осы менің киімдерім болады осында. Ыңғайлы ғой, ол бір комфорт сезімін береді ғой. Жалпы Сакураның прототипі өзіме ұқсас. Өзімді ойнағандай болдым. Сондықтан өз киімім өзімді... Қай жағынан ұқсас? Мінезі ұқсас. Сіз мінезіңіз қандай? Сериалды көресіз, осын түсінесіз. Жалпы, мына, енді дебют болғаннан кейін мен Аружан жақсы түсініп тұрмын. Кейбір сахналар түсінбей, жаңағы іздеп отады ғой, іздеу дейді ғой, сахнаны іздеу. Қалай не екен, қандай эмоция береді екен деген сияқты деп ойланып отқанда, мен енді кейде ақындап өз кеңесімді айтамын деген сияқты, өз ақылымды айтамын. Сонда кейде бөлісетіні бар да дубльдер арасында. Расымен де Айдар аға осындай сахна папам мен болды дейді да осылай осылай. Дәл осыны ойна деймін да. Көп моменттер өз айтады да, менде өмірде осындай осындай болды. Өмірді несін ойнайсын? Өттің ғой оны осы. Әрине, әрине, әдемі, әдемі. Енді дебюттік рөл болғасын өмірмен де байланыстырған дұрыс қой. Әрине, әрине. Шынайылығымен де ұнайды ғой Рауза. Алғашқы екі телехикаясын кеше көріп шықтым мен YouTube-тағы. Әр сериясында 3 миллион қаралым бар. Кемінде 3 миллион қаралым бар. Шүкір. Үшінші маусымы Хабар телеарнасында эксклюзивті түрде дүйсенбіден бастап көрсетіледі. Енді сериалда әке мен қызының рөлін ойнайсыздар. Қазір рөлін ойнайықшы сіздермен. Екеуіңіз қалай сөз табысасыздар, қалай тіл табысасыздар, осыны білгіміз келеді. Екеуіңіз бір адам боласыздар. Бір адамсыздар екеуіңіз. Адамның екі жағы ма? Я, бір ситуация береміз, сол ситуацияға бір адам болып, бір-бір сөзден ғана сөйлеулеріңіз керек. Яғни, мен сені жақсы көрем деген сен. Түсінікті. Сонымен, қалай, бұлай келсекші. Нормаль, жасаймыз қазір. Ұшақпен келдіңіздер Астанаға, сол жағдайды қайтадан бастан өткізейік. Мысалы, ұшақтан келдіңіздер, сіздерді кіргізбей қойды. Сіз есімдеріңіз айталық, қалай айтсақ болады, Ерлан есімді 50-дегі азаматсыз екеуіміз. Ұшаққа кіргізбей қойды. Так, сіздер кірмейсіздер, болмайды. Бір-бір сөзден бастай беріңіз. Неге? Бізді. Өткізбейді. Мені. Неге мені? Екеуіңіз бір адамсыздар. Неге мені өткізбейді? Неге? Мен контролермін, сіздерді қарап тұрмын. Себебі, так, сіздер паспорт тексеру жерден өткен жоқсыздар, билеттеріңіз жарамсыз. Мен? Тез, жылдам. Басшылыққа. Дәл қазір. Шағымданым. Не себепті? Не айтасыздар сонда? Билеттеріңіз жарамдылық мерзімі өтіп кеткен ғой? Жоқ орын сіздерде, болып кірмейсіздер. Менің... Құқығымды... Ән айтып кетсеңіз, отырсың. Ән мен өткіз жүрек. Менің кім екенімді деген... Бұл керек еді. Менің кім екенімді? Білмейсіз. Кім сіз алсыз? Мен. Ең оңай жерін пайдалады. Рауза. Телехикаясының. Басты. Кейіпкерімін. Мәссаған. Онда кіріңіз, онда кіріңіз. Әрине орында онда дайындап береміз. Вик жерден. Дәл осындай сәттер болған шығар, е? Сериалда тілсіз тапсу, түсіну деген сәттінде. Сценарий қалай жазылады өзі? Келін жанның мысалында айтатын болсақ, олар бас кейіпкерлер айтады, жаңа қылыштар деген секілді. Бізге әрине осы сценарийді береді, бірақ дегенмен де өзіміздің образымызға, өзіміздің сөйлеу мәнерімізге келетінде қылып, кей жерлерін өзгерте аламыз дейді. Сіздерде қалай? Бізде солай. Өзгертеді. Міндетті түрде. Сценарийді жаңағы әкеліп, осылай-осылай бүгін сахнады.
сахнаға келесің, нөлден басқаша. Бәрін өзгеріп тастаған. Жалпы ол түсірілетін ортаға байланысты. Режиссердің көңілкей дейміз. Солай. Жүрін көңілкейін әрине байласын. Бұл істейікші, қортындылайтын уақыт келді. Инсайт ақпарат болсын. Басты кейіпкерлер келіп отыр. Бір, екі жаңа кейіпкерлерді атап өтіңіздер. Осы мен қортындылайық. Әрғайсымыз бір екі. Жалпы, үшінші маусымға түсетін жаңа кейіпкерлер кімдер болады? Бұрын соңды болмаған. Иә, бір екі ол айтып өтсе. Еркін Ізбасар. Еркін Ізбасар болады. Аха, және? Мұхтарды ма ойнайды? Мұхтарды. Не айтса болады оны? Дидар Төлеген деген актерін ойнайды. Аха, иә, құрметті көрермен, мінекей жаңа кейіпкерлермен толыққан үшінші маусым көрермендерге жол тартпақ. Хабар телеарнасы дүйсенбі күні 21:45-те Рауза жас өркен телехикаясы. Премьера, келгендеріңізге рахмет, күндеріңіз сәтті өтсін дейміз. Көп рахмет. Көп қаралым рейтинг сіздерге. Аумен, айтқандарыңыз кесін. Айдар Асқарбек, Аружан Бекбулат, бүгін бізде қонақта Сакура және Сакураның қызы.